10 жылдан бері нәпақасын мына өндіріс аймағынан тауып жүрген бұл жұрт бір сәтте өз жұмыстарына кірер есікті таппай қалды. Жүзге жуық азамат кешеден бері оңтүстік шағын ауданындағы өндіріс аумағын күзетуге мәжбүр. Айтуларынша, олардың жұмысқа кірер жолын белгісіз біреу сатып алып, есікті бетондап тастапты. Кесірінен аумақтағы наубайхана жұмысшылары, медициналық бұйым мен құрылыс заттарын өндірушілер далада қалған. Этих ворот никогда не было. Я, например, этот участком владею с 2011 года. Я узнал о том, что эта земля принадлежит ему, когда он месяц назад принес нам на бумажке распечатку о том, что якобы я закрываю эту дорогу в связи с какой-то производственной необходимостью и там еще что-то написал. Кәсіпкерлер мен жұмысшылар сөзінше оларға бір ай бұрын ескерту жасалған. Содан бері жұрт әкімдікпен сотты да жағалапты. Алайда одан шыққан нәтиже жоқ дейді. Енді міне ел күн көрісін айналған жұмысты даладан бақылауға мәжбүр. Сөздерінше бұлай жалғаса берсе тараптар сотта кездесуі мүмкін. Өнімдеріміз шығара алмай жатырмыз. Кешеде тоқтап тұрмыз, бүгінде тоқтап. Неустойка. Если бүгін шығармайтын болсақ, үстіне жаңалдығыдай не тұрады? Айыппұл төлейміз біз. Жеке кәсіпкеріміз шығып жатқан өнімдерімізді, мысалы, груздар кіріп шыға алмай жатыр ешқандай. Күйіп кетейін деп тұрсыздар ғой. Күйіп кетейік деп тұрмыз. Әрине жанымыздан күйеміз, амал жоқ. Не істейміз енді? Ары қарай не істемекшісіздер? Ары қарай ашып берсін жолды. Ашып бермесе ше? Ашып бермесе не істейміз енді? Сотқа бересіздер ма? Сотқа береміз. Ну, бір жер тоқтап қалмаймыз ғой. Дальше больше. Ал жер иесі сотқа барудан тайынбай отыр. Сөзінше аумақты ол 15 жыл бұрын сатып алған. Және меншігіндегі жерді орналасқан есіктің жабылатынында алдын ала ескерткенін айтады. Өз позициямнан танбаймын деген кәсіпкер есіктің ендігі тағдырын сот шешеттеп отыр. Ол жерде ар жағында менен басқа ондай территориясы бар, отасы бар. Ол жерде 20 адам бар. Ар жағынан шығатын жері бар. Оларға просто не білдеді, не болғаннан кейін шақырып қанша енді білмейді. Мен оларды мен бұдан бір айды үш ай бұрын ескертіп әбебейінен жазып қойдым. Осыны осындай мерқамбат территориясымен ашып ой деп жатырмын. Іштен құрылыс жүргіземін, асфальт төсейін, площадка жасайын деп ескерттік бәрі. Олар жаңағы болса сотқа берсе болды ғой, сот кесіп береді, сот олардың пайдасын шешсе бітті, жол ашылады. Енді жұмыс орындарына кіруден қалған елге сот шешімін күтуден басқа амал жоқ. Айта кетейік, аумақта ұн, медициналық бұйымдар мен металл мен құрылыс заттары өндіріледі.